Көп асқанға бір тосқан, Батыс Қазақстан облысында күдіктілерді азаптаған деген айыппен үш полицей тұтқындалды. Ақжайық аудандық соты жұртқа жәбір көрсеткен тәртіп сақшыларын екі ай бойы уақытша ұстау изоляторына қамау туралы шешім шығарды. Прокуратура қамауға алу түріндегі бұл тартпау шарасын қолдануға санкция беру жөніндегі өтінішпен сотқа жүгінді. Санкция қолданудың қажеттілігін прокуратура аталған тұлғаларға қасақана қылмыс жасаған үшін 7 жылға дейін бас бостандықтарынан айыру жазасы қарастырылғандығымен, ал бостандықта жүрсе олар тергеу ісіне бөгет болулары мүмкін деген уәжбен түсіндіреді. Оқиға былай болған. Ішімдікке тойып алған полиция қызметкерлері Ақсу атаулының екі тұрғынын ұстап алып, ұрып соғады. Ұрланған бір ер жылқыны да мойындарын әлмек болады. Заңды белшесінен басқан үш полицейдің үстінен қылмыстық іс қозғалды.